Мемлекет башчысының тапсырмасы бойынша ағымдағы жылдың басында прокуратура органдары кедендік салада тексерулер жүргізді. Тексерулер сыртқы экономика қызметінің жекелеген қатысушылары Қытай Халық Республикасының тауарларды әкелу нарығын монополияландырып алғанын көрсетті. Олар белгілі бір тауарларға маманданып, елдің нақты аймақтарын өзара бөлісіп алған. Кедендік баждарды төлеуден жалтару үшін импорттаушылар тауарлардың құнын жүйелі түрде төмендетіп отырған. Бас прокуратураның ұсынысы бойынша мемлекеттік кірістер комитеті 10 компанияға 107 миллиард теңгені қоса есептеді. Сонымен қатар қылмыстық кодекстің 236 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Қабылданған шаралардың нәтижесінде қазіргі уақытта 7 компания бюджетке 21 миллиард теңгені қайтарды. Қазіргі уақытта қаржы министрлігімен бірлесіп қоса есептелген сомаларды өндіріп алу бойынша жұмыстар жалғасын табуда.